Армысыздар, құрметті телекөрушілер. Эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда мен Оразхан Зейнолла. Алда көретіндеріңіз. Ауданымызда ұлы жеңістің 78 жылдығы аталып өтілді. Сәрсенбіде тұрақты комиссияның кезекті отырысы өтті. Аудан спортшылары гір көтеруден Азияны бағындырды. Ауданымызда футбол мен үстел теннисінен жарыстар өткізілді. 9 мамырда ауданымыз бойынша жеңістің 78 жылдығына орай бірқатар шаралар ұйымдастырылды. Аудан әкімі орталық алаңдағы мәңгілік есте монументіне гүл шоқтарын қойып, батырларды тағзым етті. Шараға барлық құрылымдардың қызметкерлері қатысты. 4 мамырда аудандық мәдениет үйінде ұлы жеңістің 78 жылдығына арналған ұлы жеңіс үшін рахмет саған ардагер атты аудандық ардагерлер ұйымдарының шығармашылық ұжымдары көркем өнерпаздар байқауының қорытынды гала концерті өтті. Көркем өнерпаздар гала концертінде аудандық ардагерлер ұйымдарының фольклорлық орындаушылары, вокалдық ансамбльдері өнер көрсетті. Гала концерттің соңында Жарқайың аудан әкімінің орынбасары Мәрия Жекебатырова қатысушыларды Жарқайың ауданының әкімі Жанболат Хамитовтың атынан сәтті өнер көрсетуімен құттықтады. Сондай-ақ Жарқайың ауданының мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Азамат Баймулдинов, ардагерлер кеңесінің төрағасы Ұлбосын Ахметова, Аманат партиясының төрағасы Гүлжан Баягизова алғы сөз сөйледі. Гала концерт қорытындысы бойынша ұлы жеңіс үшін рахмет саған ардагер атты аудандық ардагерлер ұжымдары арасындағы көркем өнерпаздар байқауының қатысушылары көрсеткен жоғары орындаушылық шеберлігі мен үздік өнері үшін дипломдармен және сыйлықтармен марапатталды. Тоғызыншы мамыр бүкіл әлем үшін ең маңызды, толғандыратын және қастерлі мерекелердің бірі. Сол қатыгез соғыстың майдан даласында қаза тапқандардың бәрін еске алу, фашизмді жеңген түрлі ұлт өкілдерінің бірлігі мен патриотизмнің символы. 9 мамыр күні аудан орталығының шағын алаңында мәңгілік алауға гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Жарқайындықтар ұлы отан соғысы жылдарында қаза тапқан батырларымызды еске алу үшін мәңгілік есте жауынгерлік даңқ монументіне келіп гүл шоқтары мен гүл себеттерін қойды. Жарқайың ауданының әкімі Жанболат Хамитов еңбек ардагері Төлеген Ибраевпен монументке гүл шоқтарын қою рәсімін ашты. Жыл бойы отан үшін жан кешіп, қан майданда талай ерлік болды ғой. Ұлы жеңіс күнін келді тағы да, жеңіс күні ұрпақтардың бағына, жеңіс күнін қарсы аламыз тағы да. Сәрсенбі күні аудан әкімдігінің мәжіліс залында аудан мәслихатының тұрақты комиссиясының отырысы өтті. Мұнда ауыл аймақ әкімдері мен қаржы бөлімінің мамандары баяндама оқыды. 10 мамырда Жарқайың аудандық мәслихатының депутаты Сымбат Сәрсенбиновтың төрағалығымен 2022 жылға арналған бюджетті атқару және бөлшек салықтың арнайы салық режимі мәселелері жөніндегі тұрақты комиссиялар мен қоғамдық кеңестің бірлескен отырысы өтті. Отырыс жұмысына қоғамдық кеңес мүшелері, аудандық мәслихат депутаттары, аудан әкімінің орынбасары, ауданның мемлекеттік мекемелерінің басшылары, Аманат партиясының Жарқайың аумақтық филиалының төрағасы, Атамекен Ақмола облысының кәсіпкерлер палатасы Жарқайың аудандық филиалының директоры, қала, ауылдық округтер, аудан ауылдарының әкімдері, бюджеттік бағдарламалар әкімшілері қатысты. Депутаттар мен қоғамдық кеңес мүшелері осы мәселелерді талқылауда үлкен белсенділік танытып, баяндамашыларға бірқатар сұрақтарын қойды. Қаралған мәселелердің нәтижелері бойынша тұрақты комиссиялар мен қоғамдық кеңес тиісті қаулылар қабылдады. Қырғызстан Республикасының астанасы Бішкек қаласында өткен гір көтеруден Азия чемпионатында ауданымыздың спортшылары ел намысын қорғап, жоғары нәтижелерге қол жеткізді.
Олар 7 медальды алқымдады. Толығырақ сюжеттен көріңіздер. 11 мамырда Қырғызстан Республикасының астанасы Бишкек қаласында өткен гір спорты бойынша Азия чемпионатына қатысқан спортшыларымызда қарсы алу іс-шарасы өтті. Кездесу барысында Жарқайың ауданының мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Азамат Баймулдинов, Аманат партиясының төрағасы Гүлжан Байегизова, аудандық білім бөлімінің басшысы Гүлшат Нұрпейісова, балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры Айгүл Әлжанова, спортшылардың ата-аналары құттықтау сөз сөйледі. Құрметті жанкүйерлер, құрметті ата-аналар, спортшыларымыз, мынау осындай қайырлы күндері өте жақсы. Мына жігіттер, салтанат, мына жігіттер сіздерге көптен рахмет. Мынау Қазақстан байрағымызды көкке ұшыраттыңдар, көрсеттіңдер. Мынау келіп отқан жанкүйерлер көптен рахмет, ата-аналарға көптен рахмет. Тәлі жеңіс Қазақстан алға. Гір спортынан жаттықтырушы Халибек Салтанат барлық қатысушыларға жылы қарсы алғандар үшін алғысын білдірді. Құрметті мен жерлестерім, рахмет. Мынау түн ұйқыларыңыз төрт болып, бізді күтіп алып жатқандарыңызға. Мынау көп тілек көлдей сіздердің арқаларыңызда осындай жетістіктерге жетіп жатырмыз. Енді басында бізге ең бірінші күні барғанда чемпионат Азияға ашылуында 8 ел болған. Анау Қытай, жаңағы Индия, Ирандар длинный циклдан слабый болған соң олар екінші күннен бастап заявка берген екен. Екінші күннен бастап келді, 15 ел қатысты, 550 спортсмен. Соның ішіне біздің жігіттер өздеріңіз көріп тұрсыздар, 3 алтын, 1 күміс, 3 қола медальды жеңіп алдық. Естеріңізге сала кетейік, біздің спортшылар мамырдың 3 мен 8 аралығында жаттықтырушы Салтанат Халибектің жетекшілігімен Азия чемпионатына қатысқан болатын. Бұл байрақты бәсекеде 15 елден келген 500-ден астам спортшының арасында жоғары нәтиже көрсетті. Дәлірек айтсақ, Ернұр Дәрменов 63 келі салмақ дәрежесінде ұзақ цикл жаттығуында Азия чемпионы атанды. 16 жасқа дейінгі серпе жаттығуында екінші орынға ие болды. Қуаныш Нұрғожин 23 жасқа дейінгі 73 келі салмақ дәрежесінде гірдің салмағы 24 келі ұзақ циклді жаттығуында Азия чемпионы атанды және гірдің салмағы 32 келі ұзақ цикл жаттығуында 3-ші орын алды. Арнұр Есенбаев 16 жасқа дейінгі плюс 68 келі салмақ дәрежесінде серпе көтеру жаттығуында Азия чемпионы атанды. Ұзақ цикл жаттығуында 4-ші орынға тұрақтады. Абуали Аманқұл 18 жасқа дейінгі 58 келі салмақ дәрежесінде серпе мен жұлқа көтеру жаттығуында 3-ші орын алды. Өткен сенбіде қаламызда ұлы жеңістің 78 жылдығына және отан қорғаушылар күніне орай футбол мен үстел теннисінен спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Оған ауданымызбен қатар сырт өңірлерден командалар келіп қатысты. Жарыс қорытындысын алда білетін боласыздар. 7 мамырда 2010-2011 жыл туған ұлдар арасында футболдан ашық облыстық турнир өтті. Оған 5 команда қатысты. Жарыс Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 78 жылдығына және Қазақстан Республикасының отан қорғаушылар күніне арналды. Осы жарыстардың қорытындысы бойынша 3-ші орында Октябрь балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі иеленді. 2-ші орын Жарқайың 1 командасына бұйырды. Ал 1-ші орынды Арқалық командасы жеңіп алды. Жарқайың 1 командасынан Исламбек Жүнісов үздік қорғаушы болып танылды. Ең жылдан бойынша Жарқайың командасынан Аян Қабдулин атанды. Дәл осы күні үстел теннисінен жарыстар ұйымдастырылды. Оған Державин қаласы мен Гасело, Атрат, Пятигор және Пригород ауылдарының теннисшілері қатысты. Жеке біріншілікте әйелдер арасында Салтанат Алтынбекова 1-ші орынды жеңіп алды. Алина Александрова 2-ші орынды қанжығаласа, 3-ші орын Динара Садықоваға бұйырды. Ерлер арасында 1-ші орынды Дархан Кабиденов жеңіп алды. 2-ші орынды Мұхит Хамзин қанжығаласа, 3-ші орын Амантай Ахметовке бұйырды. Сонымен қатар турнирдің жас ойыншылары анықталды. Олар Ислам Шайжан мен Илья Тюренков. Құрметті телекөрушілері, кезекті ақпараттық дайджестке береміз. Жеңіс күні адамзат аңсап жеткен күн. Жеңістің туын тіккен 1945 жылғы 9 мамыр
азат күресінің айбынды күні. Ұлы жеңістің 78 жылдығына орай Жарқайын ауданының жастар ресурстық орталығы Державин қаласының орталық саябағының амфитеатрында жеңіске жеткізген әндер атты әскери патриоттық әндер байқауын өткізді. Байқауға Жарқайын ауданының тұрғындары қатысты. 5 мамырда Жарқайын ауданы полиция бөлімінің мәжіліс залында отан қорғаушылар күні мен Ұлы жеңіс күнін мерекелеуге арналған салтанатты іс-шара өтті. Оған полиция бөлімінің жеке құрамы, бөлім басшылығы мен шақырылғандар, ішкі істер органдарының зейнеткерлері, қонақтары қатысты. Полиция бөлімінің бастығы, полиция подполковнигі Алмас Оразалин, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, сондай-ақ Ақмола облысы полиция департаментінің бастығы атынан ішкі істер органдарының зейнеткерлері мен полиция бөлімінің қызметкерлеріне Қазақстан полициясына 30 жыл медалін, грамоталар мен алғыс хаттарды табыс етті. 10 мамырда Надежда Крупская орта мектебінде 8-11 сынып оқушылар арасында республикалық ғылыми жобалар конкурсының және 2-7 сынып оқушылар арасында зерттеу жұмыстарының аудандық кезеңі өтті. Байқау оқушыларды ғылыми зерттеу жұмыстарына тарту, мектептегі зерттеу қауымдастықтарының қызметін қолдау мақсатында өткізілді. Байқауға аудан мектептерінің 66 оқушысы қатысты. Аудан оқушылары өздерінің зерттеу жұмыстары үшін әртүрлі тақырыптарда, олардың ішінде мәдени мұра, ұлттық дәстүрлер, туған өлке тарихы, экология және тағы басқа жобаларды таңдады. Үздік жұмыстар 1, 2, 3 орын алған үшін білім бөлімінің грамоталарымен марапатталды. 28 сәуірде Ақмола облысының әдістемелік орталығының облыстық байқау конкурсының 2-ші кезеңі өтті. Конкурстың мақсаты әдістемелік қызметтің жұмысын жандандыру. Ақмола облысының аудандық, қалалық білім бөлімдері мен техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының әдістемелік орталықтарының үздік жұмыс тәжірибесін анықтау және тарату болып табылады. 2 турдың қорытындысы бойынша конкурстық комиссия үздік әдістемелік орталықтарды анықтады. Онда Жарқайын ауданы білім бөлімінің әдістемелік орталығы Ақмола облысы бойынша үздік үштікке кіріп, жүлделі орынға ие болды. Сыбайлас жемқорлық қылмыстар мен әкімшілік құқық бұзушылықтар үшін қылмыстық жауаптылық пен жаза, әкімшілік жауаптылық пен жаза Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде және Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде көзделеді. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарды анықтау, жолын кесуді, алдын алуды және оларды жасауға кінәлі адамдарды өз құзыреті шегінде жауапкершілікке тартуды прокуратура, ұлттық қауіпсіздік, ішкі істер, салық, кеден және шекара қызметі, қаржы және әскери полиция органдары жүзеге асырады. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық фактісі анықталған жағдайда азаматтар мемлекетке 1424 кол орталығына тегін қоңырау шалу арқылы хабарлайды дейді аудандық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасы. Балалардың сауықтыру лагерлерінің негізгі мақсаты білім беру немесе мәдени даму, сондай-ақ балалардың толыққанды қауіпсіз демалысын ұйымдастыру, олардың сауығуына жағдай жасау болып табылады. Толықтай қауіпсіз және қолайлы ортада балалар өз үйлеріне қарағанда өздерін ересек және тәуелсіз сезіну мүмкін. Оның үшін санитариялық заңнама талаптарының сақталуын және эпидемияға қарсы шараларды жүргізуді қамтамасыз ету қажет. Сауықтыру ұйымдарын ұстауға қойылатын талаптар, балалардың сауықтыру және санаторий объектілеріне қойылатын санитариялық эпидемиологиялық талаптар Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің 2022 жылғы 10 тамыздағы бұйрығымен бекітілген санитариялық қағидаларда регламенттелген. 5 мамырда Державин қаласының тұрғындарымен 2022-26 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасының негізгі ережелерін түсіндіру бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілді. 11 мамырда Жарқайын ауданының мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімі мемлекеттік мекемесінің бас маманы Назира Шпанова сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында аудандық мәдениет үйі ұжымымен сыбайлас жемқорлықпен күресуге атты түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жарнама жасау, тарату, оларды орналастыру мәселесі Қазақстан Республикасының жарнама туралы заңымен реттеледі. Заңның негізгі мақсаты жөнсіз жарнамаға жол бермеу және оларға тыйым салу болып табылады.
Осыған орай Жарқайың ауданының ішкі саясат бөлімінің басшысы Қымбат Белгібаева, мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Азамат Баймулдинов және бөлімнің бас маманы Назира Ашпановамен бірлесе Державин қаласының орталығындағы мекемелер мен жеке кәсіпорындарда көрнекі ақпараттағы тіл заңнамасының сақталуы бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Көрнекі ақпараттардағы анықталған бұзушылықтары жақын арада түзету туралы және түбіртек қазақ тілінде берілсін науқаны жайында ақпараттандырылды. Көрнекі ақпараттармен дұрыс жұмыс жасау үшін жеке кәсіпкерлер үшін арнайы ашылған жедел желі кол орталығының міндеттері туралы айтылып, ақпараттық өкілеттер берілді. Осылайша көрнекі ақпаратқа қатысты заң бұзушылықтарды төмендету мақсат етіліп отыр. 7 мамырда Жастар стадионында отан қорғаушылар күніне арналған стритболдан облыстық турнир өтті. Турнир қорытындысы бойынша 3-ші орын Барыс командасына бұйырды. 2-ші орынды Солнце командасы жеңіп алды. 1-ші орынды Бульс командасы қанжығалады. Құрметті телекөрушілер, біздің осы аптаға дайындаған жаңалықтарымыз әзірге тәмам. Алда орыс тілді жаңалықтарды әріптесім Лилия Ғабитова жүргізетін болады. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Біздің арна қосулы болсын.